Хабарымызды ары қарай сөздің шыны керек жобасы жалғайды. Ирина. Рахмет, Аида. Қайырлы кеш. Бүгін сөздің шыны керектен көретіндеріңіз. Сенің сұрауың жоқ. Асырап алған балаларына осылай деп қоқан лоққы жасаған әйелдің ісі қалай шешілді? Ал өз балаларын сайран суына батырып өлтірмек болған әйел қамауға алынды ма? Үш баласы бар екен. Қолында кішкентай емізулі, бала бар емшектегі. Сосын қасында екі баласы бар екен. Мен шаршадым. Маған внимание бөлмейді, бүйтпейді, сүйтпейді. Ал ата-анасымен бірге қайыр тілеуге мәжбүр балалардың жайына кім жауапты? 5-6 мың қалған ба? 3 мың не 4 мың квартира жинап қоямын. 2 мың не 3 мың сүйтті анамнан. Осы аптада Алматы облысында 4 бірдей жасөспірімді асырап алған әйелдің қамқорлығындағы балаларға жасаған қоқан-лоққысы қоғамның ашуын тудырды. Балалар үйлерін жаппай жаптырғандағы жетістігіміз осы ма десті ел. Жалпы соңғы уақытта балалар құқын қорғайтын емес, қорлайтын жан шошырлық деректер жиі тіркеліп жатыр. Алматылық әйелдің күйеуіне ашуланып, 3 бірдей баласын сайранға батырмақ болғаны туралы ақпараттан есімізді жия алмай отырғанда, алматылық полиция қызметкерлерінің дәретханаға түсіп, жаңа туған сәбиді ажалдан арашалап қалғанын естідік. Дүниеге келмей жатып, нәрестемізді нәжіске батыратындай күйімізге кім кінәлі? Тағы бір балаларымыздың бала болып ойнайтын шағында елдің аяғының астында қайыр тілеп отыратындай күйіне кім кінәлі? Тек ата-анасы ғана ма? Ал жұмыс істеу үшін балаларын уақытша өткізетін орын іздеп жүрген жалғыз басты аналардың жағдайын кім түсінеді? Балалар жылы аяқталуға жақын, ал олардың құқығын неге қорғай алмай отырмыз? Алдымен осы айтқан деректерді айтып алсақ. Давай, братан. Футболку давай мы. Где футболка? Этот. Давай рубашку. Бұл Алматының Түрксіб ауданында орналасқан жер үйлердің бірінің дәретханасынан жаңа туған нәрестені полиция қызметкерлерінің құтқарып жатқан сәті. Полицияға түнгі 2-де кәмелетке толмаған қыздың түсік тастағандығы туралы қоңырау келіп түскен. Жасөспірім ауруханаға жеткізілгеннен кейін оқиға орнына барған полиция қызметкерлері баланы іздестіре бастады. Қыздың анасы оқиға орын алғанға дейін қыздың сырттағы дәретханада біраз уақыт болғанын білген, полиция қызметкерлері шұғыл баланың жатқан жерін анықтайды. Фонарды жағып жатқанда балаға қарай түсіріп едік, ол бізді сезгендей ақырын дауыс шығарды. Жыбырлағанын көріп, бірден дәретхана еденін бұзып, ішіне шұғыл түстім. Баланы өз жейдеме орап алдым. Ғазиз, егер дәретханаға батып бара жатсам, баланы лақтырам, ұстап қалуға тырысыңдар деп айғайлап, баланы өз жейдесіне орап, жоғары көтерген кезінде шақалақ шыр етіп жылап жібереді. Қазір нәресте балалар ауруханасында дәрігерлердің бақылауында. Алматының Сайран көліне 3 баласын батырмақ болған әйелдің әрекеті де қоғам назарын аударды. Балалармен бірге батып кеткім келіп еді деді. Сол үйдегі бір жанжалдардың салдарынан бірден медициналық көмек шақыртып, оны арнайы клиникаға жеткізген болатын. Қайта келіншектің киімін суға қойып кетіп, мойнына дейін келетін жерге суға кіріп, екі баласын мойнынан ұстап суға батырғалы жатқан сол маңайда жүрген құтқару қызметкерлері байқап қалған. Олар жеткенше екі бала суға тұншығып жатқан. Алдымен екі баланы, кейін 1,5 жастағы қыз бала мен әйелдің өзін төтенше жағдай қызметкерлері судан шығарып үлгерді. Алатау ауданындағы пәтерлердің бірін жалдап тұратын әйелдің мұндай әрекетке не үшін барғанын оқиға орнына арнайы барған Бақыт отбасы орталығының басшысы Ақмарал Басирова келіншектен сұраған екен. Тұр, мен шаршадым. Маған внимание бөлмейді, бүйтпейді, сүйтпейді, күйеуім андай, күйеуім мынандай, ақша бермейді, жетіспеушілік, сосын күйеуіме хотел отомстить, чтобы ему было плохо деп айтты. Ал мына бейнежазбада әлденеге ашулы келіншектің балаларға аузына келгенін айтып, балағаттап, боқтап, қолына түскен затты лақтырып жіберген сәті түсірілген. Тіпті жеткіншектерді қорғауы тиіс әйел өлтіремін деп бірнеше рет қайталайды. Оқиға Іле ауданына қарасты Байсерке ауылында болыпты. Әйел балаларға тәрбие беру үшін кейде ұрсатын мойындап отыр. Өзімен ерегісіп қалған көршілердің әрекеті бұл дейді. Сіздер жаңағы менің балаларымды шақырып үйіне жұмысқа салып қойды. Сол кезде мен бұл кісімен конфликтқа сол кезде келген. Содан бастап бұл кісі ылғи да біз мына жерде кішкене даусымызға шығып сөйлесе, балалармен балалар төбелессе, немесе адамдар келсе, соның бәрін анандай бұрыш-бұрыштан бірден кеден сөйтіп
видео снимать етіп алға сөйтіп жүреді. Ал бұл Алтын Орда базарының дәл түбінде орналасқан көпірдің шыға берісі. Бір баласын жерге жайған көрпенің үстіне ұйықтатып қойып, қайыр тілеп отырған келіншек алты баланың анасы. Көп балалы ана тіленшіліктен өзге ақша табудың амалын таппадым дейді. Мен де көргенмін бірінші мәрте келген ақтарды. Құндыздың Өзбекстаннан Қазақстанға келгеніне көп болған. Күйеуі ішкілікке салынып кеткелі Ақтаудан Алматыға көшіп келдім. Балаларымды бағатын басқа амалым болғанда қайыр тілеп отырмас едім дейді. Құндыздан сәл жоғары отырған азаматты екі баласын екі жанына отырғызып қайыр тілейді. Балаларының бірі кітап оқып, екіншісі сурет салып отыр. Ғалымбай да Өзбекстаннан көшіп келген. Әйелім бір ұлының екі жасында, екіншісінің 14 күнде тастап кетті. Ұзақ уақыт бойы базарда жүк тасып жұмыс істедім. Бірақ үлкенімді емдетемін деп көп адамнан қарыз алып, одан құтылу қиындап кеткендіктен тіленшілікті кәсіп қылдым дейді. Енді мен бұл жақтың азаматы болмағаннан кейін, әр кімнен ақша алып, әр адамнан ақша алып, платный емдеткенмін. Мен бұл жақтың азаматы болмағандықтан да, бірақ зато баламды аманап қалдым. Ақшам кетті. 6,5 миллиондай, Аллаға шүкір, 6,5 миллиондай бір Алла куә қарызға кіріп кеткенмін. Базар маңындағы көпірге көрпесін төсеп алып, баласын ұйықтатып, ары-бері өткендерден қайыр тілеп отырған бұл Құндыздың әрекетін біз сөге аламыз ба? Жоқ. Себебі ол басқа жұмыс жасап көрді, еңбегінің өтеуін ала алмаған. Қазақстандық құжаты жоқ келіншектің жұмысқа тұра алмадым дегені де сенбеске амал жоқ. Алты балалы әйелдің, әрі құжаты жоқ әйелдің жұмысқа тұруы расында да қиын. Ол қазір тапқанымен, пәтер ақысымен балаларының тамағын ажыратып отыр. Мектеп жасындағы 4 баласын интернатқа орналастырған. Өзінің айтуынша, әкімдікке азық-түлік сұрай барған, бірақ қазақстандық азаматтығының жоқтығын айтып, жәрдем ала алмадым дейді. Бірақ балалар біздікі ғой, және бала құқығын қорғауда өзгенікі, өзімдікі деген әңгіме болмауы керек секілді. Құндыздың көпір жағалап, балаларын елдің аяғының астына ұйықтатып, қайыр тілеп жүргеніне аз уақыт болған жоқ. Тек Қарасай аудандық әкімдігі, бала құқығын қорғау комиссиясының мүшелері әлі көрмеген сыңайлы. Ал балаларын суға батырмақ болған алматылық әйел секілді күйеуі мен туған туысын балалардың өмірімен қорқытатындардың көбейгенін айтып, бақытты отбасы орталығының басшысы дабыл қағып отыр. Заңгерлер болса, балалар құқығын қорғауға қатысты заң талаптарын күшейту керек дейді. Мектепке де бермеген, жаңағы мектепке дейінгі білім орталығына да бермеген, тек қана қайыр тілеумен айналыстырған. Яғни өзі мешітке барады екен, да, мешітпен келісіп, бір бөлмесінде тұрады екен. Заңгер Ғабит Өмірбек таяуда ғана бала құқығын қорғауға қатысты істі жүргізгенін айтып отыр. Ол баласына қайыр тілетіп қойған ананың үстінен іс қозғап, жазаға тарту керек дейді. Ал өз ата-анасынан зәбір көрген балаларға қатысты ата-аналарға тағайындалған жаза тым жеңіл деген пікірде. Ол біздің кодексте кеткен үлкен қателіктердің бірі деп ойлаймын. Өйткені баласын аямай ұрып соққан кісілердің үстіне қылмыстық іс қозғау керек. А қазіргі таңда тек қана Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 127-ші бабымен әкімшілік іс қозғалады. Қайыршылықпен айналысатын болса, оған байланысты бізде қылмыстық кодекстің 133-ші бабында бекітілген 4000 айлық есептік көрсеткіш айыппұл алып кеп соғады, болмаса 3 жылға дейін бас бостандығынан айырады. Ал көп балалы аналар орталығына жиі келетін бақыт отбасы ұйымының жетекшісі Ақмарал Басирова баланы өз қарым-қатынасын түзеуге құрал ретінде пайдаланатын ата-аналар да жауапкершілікке тартылуы керек дейді. Қазір көбінесе күйеулеріне манипуляция көп болып кетті ғой. Балалармен қорқытады, өлтіремін деп айтады, жандырып жіберемін, мостан лақтырып жіберемін деген сияқты қорқытып манипулировать ететін болды. Қазір күйеулерін ғана емес, туған туысқандарын, қоғамды да сөйтіп қорқытатын болды. Сенің сұрауың жоқ, ұқтың ба? Деп қамқорлығындағы балаларды қорлап келуі мүмкін деген әйелге қатысты кәмелет жасқа толмағандар ісіне қатысты комиссия отырысы өтті. Іле аудандық қорғаншылық және қамқоршылық бөлімінің бас маманы Зора Өмірзақова қамқоршылық құқығынан айырылуы мүмкін, бәлкім қара тізімге енгізер деп біздің арнаға сұхбат берген болатын. Алайда бүгін белгілі болғандай балалар Зора Өмірзақоваға қайтарылыпты. Бұл балалардың өтініші болуы мүмкін. Іле аудандық әкімдігінің баспасөз қызметі ресми жауап дүйсенбі күні берілетінін айтты. Ал полиция қызметкерлері құтқарған сәби қазір қалалық балалар шұғыл медициналық көмек көрсету орталығында ем алуда. Жағдайы орташа ауыр, тұрақты.
Ал Сайран көліне 3 баласын батырып өлтіруге әрекет жасаған келінші қазір республикалық психикалық денсаулық орталығында ем қабылдауда. Сот медициналық сараптама қорытындысы әзір болғаннан кейін ол кісіге қатысты нақты жаза тағайындалатын болады. Егер ақыл есінің дұрыстығы дәлелденсе, балаларын да өзін де өлтірмек болған әйел сотталады. Бүгінгі айтпағым осы, аман болыңыздар.